Мали қонақ үйлерінің біріне жасалған шабуыл кезінде жазықсыз қырылған адамдардың арасында Ресейдің 6 азаматы бар. Олардың барлығы Волга-Днепр әуе компаниясының қызметкерлері. Марқұмдардың дені Ульяновск облысының тұрғындары. 23 қарашада аза тұту күні жарияланбақ. Естеріңізде болса, осыдан 2 күн бұрын қарулы топ Мали астанасы Бамакодағы Радисон Блю қонақ үйіне басып кіріп, 170 адамды тұтқынға алған болатын. Олардың кейбірі өз бетінше қашып құтылса, көбісін арнайы қызмет өкілдері азат етті. Бірақ кейін ғимарат ішінен 19 адамның жансыз денесі табылды. Арнайы операция кезінде 2 содырдың көзі жойылды.